Кеше футбол жанкүйерлери гана эмес, спорттан алшак жүргөн адамдардын да теледидарга телмирген күнү болду. Казакстандын улуттук курамасы Елордада азыркы алем чемпиону Франция командасы менен бах сынашкан эле. Биздин команда жеңиске жетпегени менен салкынкандык танытып, салмакта оюн көрсөткөнү көптү кубантка. Birinci taymın alğashkı jartısında bizim futbolşılar jinaqı oyun körsetti. Degmen Barcelona şabuğuşısı Usman Dembele 19-cı minutta esepti aştı. Al 44-cı minutta dopka talas kezinde Sergei Malı öz kakmamızğa dopta kırgızıp aldı. Ұлттық құрамада ұрымтал сәттер болды, алайда бірде сенділік жетпесе, ендігі сәтте бақ пен бап ұштаспай жатты. Ал қақпашы Александр Мокиннің ойыны көптің көңілінен шықты. Әлемнің ең қымбат ойыншысы Баппенің 11 метрлік айып добымен екі рет қақпаға тура бағыттан добын қайтаруы командаластарына жігер берді. Ең біріншіден мына практика, мына ойын стабильность деген нәрсені соны ұстап алу керек. Солай ары қарай болса, мен ойымша біздің балаларымыз өседі. Карантинге байланысты кешегі ойын көрерменсіз өтті. Спорт мамандары оның да әсері болды деп есептейді. Жігіттер кеше барын салып ойнады. Енді стадионның лықтаулы болған кезде кім біледі, бәлкім көрерменнің қолдауы, жанкүйерлердің қолдауы жігіттерге басқаша әсер етеді. Аузына айға білген Франция ойыншыларының жалпы құны 1 миллиард доллардан асады, ал Қазақстан құрамасының жалпы трансферлік бағасы 25 миллион доллар. Осы айырмашылықтың өзі біздің команда ірі есеп айырмасымен жеңіледі деген болжамдарға желеу болған, бірақ олай болмады. Қазақстанда мүмкіндік бар алдағы ойындарда. Тіпті ертеңгі мысалы Украинаға қарсы ойнауда неге мүмкіндік жоқ? Ол үмітсіз шайтан ғой. Сондықтан үміт бар деп сенуге болады, бірақ енді қиын, шыны керек қиын. Ұлттық құрама енді ойынды осы сәрсенбіде сырт алаңда Украинамен өткізеді. Одан өзге біздің топта Босния-Герцеговина мен Финляндия елдері бар. Шерхан Жамбулов, Жасұлан Жақсай, Ұлттық арна.